Микеланджело бейнелі өнерінің барлық түрінің қайнар бастауы мен жан жүрегі суреттеп санаған. Ал көркем өнер академиясында Репинді, Суриковты және Серовты оқытқан профессор Чистяков сурет сала алмайтын адам картинада сала алмайды деп есептеген. Бұл өнерге бала кезімнен құштар болдым. Қолыма қарындаш алып, ақ қағазға үңіліп отырып, талай таңдатырдым. Қазіргі жұмыстарым осы. Кез келген нәрсені үйрену үшін әуелі ниет пен ынта, күш, одан соң темірдей тәртіп керек, және ізденіс. Бұл маңызды нәрсе, менің ізденісім, суретшілердің шығармашылығымен танысу, идеяларына шабыт алу, айтқысы келген ойын түсіне алудан басталады. Сәлем, құрметті көрермен, эфирде лайфстайл бағдарламасы және оның жүргізушісі Мөлдір Алдашарова. Бүгін біз қазақстандық суретшілердің керемет жұмыстарымен танысатын көрмеге келдік, бізбен бірге болыңыздар. Міне, діттеген жерімізге де келіп жеттік. Қазір мұнда бізді галерист, менің сүйікті Бауыржан ағайым. Осы галереямен таныстыратын болады. Бауыржан Сағиев тек қана галерист емес, сонымен қатар жастарды өнерге баулып жүрген педагог. Мен оның алғашқы студенттерінің бірімін, ол әлемге әйгілі дизайнерлер шыққан Сан-Мартинсте білім алған, және Шанел, Александр Маккуин сияқты сән үйлерінде жұмыс істеген. Байқасаңыздар, біз түсірілім тобымен көбіне көрменің ашылу салтанатына баратынбыз, ал бұл жолы галеристтің өзімен көрмені аралауды жөн көрдік. Ал енді Бауыржан ағай, таныстырып өтсеңіз көрмеңізбен, жалпы бұл көрме қалай аталады? Выставка называется Seasons Change, смена сезона. Көрменің атауы Seasons Change, қазақша мезгілдің ауысуы деп аталады. Бұл тек мезгілдің емес, сондай-ақ ұрпақтың ауысуы. Яғни қазақстандық өнердің классикадан, дәстүрлі қолөнерден қазіргі заманғы өнерге қалай өзгеріп жатқан көрсетеді. Мұнда бірнеше ұрпақтың шығармашылық жұмыстары қойылған. Көрме 20-шы ғасырдың басында жасалған тарихи артефактілерден басталады. Алдарыңызда тұрған мына киіз үйдің есігі 1930 жылы жасалған. Халқымыз үшін ою өрнектердің мән мағынасы зор. Бабаларымыз оларды оқи алған, яғни хат хабарлама рөлін атқарған. Ою өрнек арқылы шеберлер бүкіл жағдайды жеткізетін болған. Ал кесте тігушілер өз есімдерін және сол жұмысты жасаған уақыттарын белгілеп отырған. Мына сандық 1950 жылдарға тиесілі. Соғыстан кейінгі кезеңді бейнелейтін дәстүрлі қазақ сандығының оюында байқасаңыздар, жартайлардың орнында жұлдыздар бейнеленген. Яғни өнердің кескіндеме өнеріне, бейнелеу өнеріне ауысуды көріп отырмыз. Бұл тарихи жәдігерлер, ал заманауи суретшілер туралы айтар болсақ, олардың да туындыларына жоғары баға берер едім. Кейбір суретшілер қазірдің өзінде классик ретінде танылып үлгерген. Олар Ерболат Төлебай, Шоқан Төлеш. Нақтырақ айтсам, қазіргі заманғы концептуалды өнердің негізін қалаушылар. Алғаш Лондонда, кейін Нью-Йоркте пайда болған contemporary art түсінігінің орысша да, қазақша да тура баламасы жоқ, дейді Бауыржан Сағиев. Современное искусство в концептуалды тәсілдердің кең ауқымын қамтитын contemporary art екінші дүниежүзілік соғыстан кейін қарқынды дамында. Біздің елде аталмыш бағыт тәуелсіздік алған жылдардан бастап кеңінен таныла бастады. Яғни бұл елімізде болып жатқан мәдени, әлеуметтік және тарихи өзгерістерді бейнелейтін егемен Қазақстанның өнері. Суретші көргенін емес, сезінгенін бейнелейді деген әйгілі суретші Пабло Пикассо. Әрбір туынды белгілі бір оқиғаны қаузайды. Суретшіні толғандырған мәселелер мүмкін жан күйзелісі болар. Арманы, мұраты, махаббат сезімі, сағынышы. Яғни, қабырғада әлеулі тұрған картина ғана ретінде қабылдап қоя салмай, оның идеясының қиялудың өзі ғажап емес пе? Бұл суретші Ерболат Төлебай үшін өте маңызды картиналардың бірі. Ерболат ауылда жүргенде бір аруды кездестіреді. Әңгіме арасында әлгі қыз оған: «Мен ауылдан басқа еш жерге шыққан емеспін, бүкіл өмірім осы кішкентай ауылда өтіп жатыр», дейді. Сонда Ерболат оған: «Мен сенің портретіңді саламын және бүкіл әлем сенің портретіңді көреді» деген екен. Міне, бұл портреттің пайда болу тарихы осындай. Қылғалам шебері сөзінде тұрды. Сөйтіп әлгі арудың бейнесі салынған портрет дүниенің түпкір-түпкірінде өтетін беделді көрмелердің төріне ілінді. Осылайша құдіретті өнердің арқасында ауылдан бір қадам алысқа шықпаған ару саяхатшы қызға айналды деуге болады.
Суретшінің осындай шығармасынан оның ерекше стилі көрінеді. Түстердің үйлесімділігімен пластика байқалады. Шынында да дәл солай. Оның авторлық техникасының өзі тым бөлек. Картина түрлі түсті қарындаштармен салынғандай көрінеді. Яғни оның жұмысынан бір тазалық, балалық сезіледі. Өнер туралы терең ой жүгірте алатын және осы салада кемел білім жинаған галерист бізге жас суретші Мариям Әлібайдың туындыларында таныстырды. Мариям құдіретті қылқаламын мазмұнды оқиғалар төңірегінде сөйлете алатын талант екен. У нас выставка про смену. Көрмеміздің тақырыбы ұрпақтар алмасу туралы екенін ескерсек, онда бірнеше ұрпақ өкілдерінің туындылары ұсынылған. Соның бірі Мариям Әлібай. Бұл оның алғашқы көрмесі. Оқуын кеше ғана аяқтаса да, үлкен өнер жолына нық қадам басты. Алдымызда тұрған картинасы Наурыз деп аталады. Парсы және Иран мәдениетіндегі миниатюра бағыты арқылы Наурыз мейрамының шығу тарихын шебер бейнелеген. Кең жайылған дастархан, адамдардың бір-біріне көрсетіп жатқан сый құрметі, аңшылық дәстүр бір картинада көрініс тапқан. Негізгі миниатюра атай айтып тұрғандай өте кішкентай көлемде салынған. Ал Мариям оларды үлкейтіп, масштабты картиналарға айналдырды. Ол Иран миниатюрасын қазіргі заманға лайықтаған, бірақ сол ежелгі пропорциялық өлшемін сақтаған. Байқап тұрғандарыңыздай, перспектива жоқ, жазықтықта орналасқан. Көрмеге кіріп келген бетте дәл осы картина бірден көзге түседі. Әрі көрген адамның жүзіне күлкі сыйлайды. Жалпы көрмеде суретші Рашид Нұрғаевтың 5 туындысы ұсынылған. Рашид қазақтың заманауи өнерімен біздің арт сахна үшін өте маңызды суретші. Контемпорари өнерінде үлкен орны бар. Байқағандарыңыздай, Рашидтің туындыларынан ерекше юмор сезіледі. 90 жылдарда салынған алғашқы жұмыстарының бірі «Мый үшін демалыс күн» атты картинасы. Туындыдан ауылға қатысты дүниенің бәрін көре аласыздар. Әже, самаурын, ит, қазан сияқты ауылдың маңызды элементтері. 90 жылдардағы қиын қыстауды ескерсек, бұл туынды ауылдың тәтті естеліктерін, балалық шақтың жылы күндерін сезіндіреді. Айтпақшы, біздің назарымызда аударған туынды шыбыннан қорыққан ер адам деп аталады екен. Муха, она не может нам дать. Шыбын адам өміріне шынайы қауіп төндірмесе де, оның ызыңы адамның жүйкесіне қатты әсер етеді. Яғни бұл арқылы суретші әлеуметтік желілердегі және ақпараттық кеңістіктегі шулы хабарламаларды көрсеткісі келді. Біздің физикалық тұрғыда ол оқиғаларға қатысымыз болмаса да, осы шу біздің көңіл күйімізге, әрекетімізге әсер етеді, тіпті ашуымызға тиіп жатады. Сіздер менімен келісесіздер ғой. Адамның суретін салу суретші үшін қиын емес ау. Алайда оның энергиясын, жан дүниесін кенепке түсіру міне нағыз өнер осы. Аделио Бекиров родился в Астрахани. Бұл суретші өзінің шығармашылығы арқылы табиғат, тарих және адам энергиясы арасындағы байланысты зерттейді. Әділ Әубекеров, Астрахан қандасымыз, Каспий теңізіне деген сүйіспеншілігімен атамекенге деген махаббаты ерекше туындылар жасауға шабыттандырды. Маңғыстау Әлібек үшін географиялық орын ғана емес, шабытының қайнар көзі. Ол маңғаз Маңғыстаудың жартастарындағы кескіндеме элементтерін пайдаланып, күнді белгі ретінде алып, заманауи туындылар жасайды. Әділдің жұмыстары символдарға толы, және ол тек бейнелерді ғана емес, қоршаған әлемді, адамдардың рухани бейнесін жеткізуге тырысады. Из них делает современный алфавит. Театр кемілгіштен басталады дейді. Ал сурет көрмесіше, мұнда да жазылмаған заңдар мен әрбір адам ескеру керек ережелер бар. Алғашқы кеңес – шығармашылық жұмысты сынамаңыз. Себебі экспозицияны тамашалап тұрғанда сізде әртүрлі эмоция болуы мүмкін. Тамсанудан бастап, миға сыймайды деп бастартуға дейін. Сондықтан жұмысты сынамас бұрын алдыңыздағы өнер нысанын барынша түсінуге тырысыңыз. Сосын суретшінің өмірі мен шығармашылық жол туралы ақпаратпен танысыңыз. Тағы бір кеңес, көрмеде көргеніңіздің бәрін суретке түсіріп алыңыз. Бір жағынан бұл оқиғаны есте сақтауға және кеңірек шығармашылық жұмыстарды қарап шығуға көмектеседі. Ал көрме туралы әлеуметтік желідегі өзіңіздің парақшаңызға бір-екі ауыз сөз жазсаңыз тіпті керемет. Мұның өзі суретшілерді жігерлендіретіні анық.
Вообще, когда приходите на выставку современного искусства, первично это как в любом... Contemporary art – бұл ең алдымен диалог. Көрерменсіз оның мәні жоқ. Себебі көрерменнің туындын алғаш көрген сәттегі эмоциясы суретші үшін өте маңызды. Қызығу, жақтырмау немесе таңғалу сияқты сезімдер шығармаларды әрі қарай зерттеуге және түсінуге жетелейді. Осы орайда айта кету керек. Көрермендердің сұрақтар қойып, суретшілермен олардың жұмыстары туралы ақпарат іздеуден тартынбауы маңызды. Өнер бұл дайындық деңгейіне қарамастан әркім өз орнын таба алатын жол. Жаңа идеяларға ашық болған жан. Сондай-ақ қызығушылық немесе керісінше түсінбеушілік тудыратын дүниені тереңірек тануға деген ұмтылыс бұл өнердің дамуына ықпал етеді. Contemporary art ауқымы кең бағыт. Бейнелеу өнерінен бөлек зергерлік өнерден де бұл түсінікті кездестіресіз. Тіпті өткен ғасырдың ортасында Еуропада концептуалды зергерлік бұйымдар жанры пайда болды. Ойыңызда, олардың қазіргі жеке бұйымдарынан айырмашылығы не деген сұрақ туындауы мүмкін? Дәл қазір көрсетеміз, арнадан алыстамаңыздар. Сегодня неожиданное открытие нового сезона. Бүгін бізде жаңа маусымның ашылуы. Осы жылды концептуалды зергерлік өнер көрмесінен бастаймыз. Мұнда 7 елден 35 суретші келген. Олар өз туындыларында экологиялық мәселеден бастап, әлеуметтік үдерістерге дейінгі өте маңызды өткір тақырыптарды қозғайды. Жалпы суретшілердің шығармашылығы бір-біріне мүлде ұқсамайды. Сондықтан оларды біріктіріп, ортақ концепция табу үшін біраз еңбектендік. Көрермендердің де көңілінен шыққан сияқты. Оған өзіміз де көз жеткіздік. Здесь очень интересные вещи, например, из полудрагоценных. Бүгін назарларыңызға ұсынып отырған экспозициялар өте қызық, әрі ерекше. Мысалы, жартылай асыл тастар мен металдардан жасалған аң, жәндік пішіндегі сақиналар немесе қандай да бір фастфудқа ұқсайтын әшекейлер. Я работаю с темами разными, темами гендерных. Мені әртүрлі тақырыптар мен оның ішіндегі гендерлік теңдік, әйелдің құқықтары мен бостандықтары сияқты өзекті тақырыптар толғандырады. Айланд көрмесінің кураторы ретінде осы шеңберден шықпауға тырыстым. Ал менің жұмыстарым туралы айтатын болсақ, жиі қолданатын материалым металдан жасалған сыдырма. Одан бөлек тоқыма материалдармен жартылай асыл тастармен жұмыс істеймін. Бүгінгі көрмеге әкеліп отырған жұмысым да қайта өңделген сыдырмадан және пластиктен жасалған. Сылдыр деп ат қойдым. Ертеректе қыздардың шолпысының сылдыр өзінен бұрын естілетін болған. Бірақ менің әшекейлерім дыбыссыз, олар сыңғырламайды. Бұл өкінішке қарай әйелдің үні кейде шықпайтынын, кейде оның үнін ешкімнің естігісі келмейтінін жеткізгім келді. Ләйлә ханым мұндағы экспонаттардың миға азық екенін атап өтті. Олар ойландырады, ой салады. Например, мысалы, Германиядан келген суретші ескі Мерседес автокөліктерінен бұрыштар ұсынып отыр. Сондықтан біз оның бұрыштарының жай ғана ақ металдан емес, кезінде Мерседестер жасалған металдан екенін түсіндіру үшін суретін басып шығаруымызға тура келді. Жаңа көрмеге келудің өз заңдылықтары бар екенін айтқан едім ғой. Тағы қоса кетейін, мұндай шараға кешкі сәнді киіммен келген абзал. Спорттық үлгідегі киімдер мұнда жараспайтыны белгілі. Өзіндік стилі, киіну мәнері сәнге деген көзқарасын да білдіргісі келетіндер бар. Осы орайда бүгінгі көрменің кураторы Жанна ханымның образына тоқталып өтсек. Я менің мойнымдағы әшекейді өзім жасадым. Әшекей толықтай сыдырманың тоқыма жолақтарынан жасалған. Ал киімімнің концепциясы жан дүниемізде қалатын іздер туралы. Егер байқасаңыз, бұл аяқ киімнің табандарының іздері. Алқа жүректің пішінінде ол осы іздерді қабылдайды. Қысқаша осындай концепция. Көрменің ең негізгі мақсаты бізге әзірге жат, жаңа бағытты қазақ көрермендеріне өнер сүйер қауымға таныстыру, назарын аударту және дамыту. Бүгінгі көрменің миссиясы – концептуалды зергерлік әшекейді материалдық құндылығы тұрғысынан емес, автор идеясының маңыздылығы тұрғысынан қарастыру. Мұнда сіз пластиктен, су сабын бөтелкелерінен, кеуде имплантынан жасалған әшекейлерді көре аласыз.
яғни дәстүрлі емес материалдардан жасалған зергерлік бұйымдар. Сондықтан біз автор идеясының құндылығын бағалауға басымдық бердік. Бұл Тарбағатай үш белгі атты жұмыстардың авторы белгілі зергер, қазақтың ұлттық қолөнерін жинап жүрген мықты коллекционерлердің бірі Сержан Баширов. Бұл кеште сұхбат алып үлгермегесін зергердің шеберханасына арнайы бардық. Көрмеде өзіңіздің жұмысыңызды қойған екен, сол туралы айтып өтсеңіз, заманауи зергерлік бұйымдар өнері. Yeah. Сондағы қандай жұмысыңызды қойдыңыз, сол туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Иә, осы мен ойлаймын, осы Қазақстанға бір өте үлкен жаңалық деп ойлаймын, осы заманауи зергерлік бұйымдардың көрмесін өткізген, оны Жанна деген ханым. Ол кісі батыста тұрып, батыста соларды көріп, біздің жастармен осындай менде айналса бастады. Енді біз зергерлік бұйым дегенде өзіміз түсінетініміз ол жаңағы алтын, қымбат тас, күміс деп ойлаймыз ғой. Бұл жерде мәселе ол материал емес, өзінің ішкі құндылығы жаңағы өнердің қандай материалдан болсын жеткізу. Біздің заманға тән сондай бір көрменің бағыты болды. О көрмеде мен бір 3-4 жұмысымды қойдым. Ағаш, металл, күмістен араластырып. Біздің жастарға өте жақсы деп ойлаймын, сол көрме. Өзіміз осыдан бір 20-30 жыл бұрын бастаған кезде ондай ағымдар, ондай нелер болмап еді. Енді-енді болады. Иә, енді-енді қазір бізге де келе бастады. Жалпы енді сіз өзіңіздің бағытыңыз туралы айтып өтіңізші. Бұл заманауи өнер, яғни контемпорари артқа жата ма? Жалпы Қазақстанда бұл жанр деп айтамыз ба? Қандай деңгейде дамып жатыр? Әсіресе осы зергерлік өнерде. Мен енді өзім бағытым тура осындай деп айту қиын сияқты. Енді өнертанушылар баға берер. Мен өз ұлттық өзіміздің дәстүрлі зергерлік Қазақстанның несінде өте үлкен ғой, жаңа батыста өзінше бір мектеп бар, шығыста өзінше, оңтүстікте. Солардың бәрін көшірмесін жасап, бір орташа өзім бір заманауи сияқты бағытта жұмыс істеп жүрмін. Кезінде Құрман Мұратаев деген өнертанушы, ол сол 90 жылдардың аяғында бұл этноавангард деп айтқаны есімде, сол зергерлікпен қоса мынандай үлкен пано инсталляциялар жасап жүрмін, кішігірім мүсіндер. Жалпы идеяны қалай ойлап табасыз және оған материалдарды қалай үйлестіресіз? Мен өзі жалпы сол бір ертеректе студенттік кезімде бір мына таңбадағы күннің әгі күнбасты құдайлар деп Алматының маңайындағы тамғалы да бар ғой, солнце головы боги деген. Сол бір өзім өнерімде күннің белгісін алған, көп заттарымды осы күнге байланыстырам. Күн деген ол көп халықтың бір енді ең адамға өмір беретін күн ғой, енді күн от дейміз, көп халықта ол бар. Сонымен қолданатын шикізаттарым ол темір, ағаш, сүйек, оның көбі осы бізде бар. Ешқандай жаңағы тіпті сатып алмай алатын заттарды қолдануға бола береді. Сонан кейін дәстүрлі өзіміздің күмісті де қолданамын. Жаңағы тастар, ақ тас, бирюза тасы. Қазір жасап жатқан жұмысыңызбен таныстыра аласыз ба бізді? Қазір мен өзі жалпы бір жұмысты бастайым да мүмкін толық бітіре алмаймын, келесі бір жұмысты бастап арасында 2-3 жұмысты қатар алып отырам. Енді міне тура мына жұмыс кезінде жасаған болатынмын. Бұны жаңа көрдіңіздер, терісі кеуіп қалды да мына металға тері жүндеп тартылмайды, чиктер ғой. Соны қайтадан бір алдында да ойым болған, осын тағы бір ағаш сырғауылдармен толықтыру деп осын жасап жатырмын. Одан басқа мына жерде бір кішкентай алқалар бар,
жерде ағаштан ойып жасаған жұмыстарым бар, жаңа бедер беріп. Осыны бір басында жаңағы қазақ тоқыма бұйымдары деген бір металдан серия жасағам, соны ағаштан да жасағам, жаңағы алаша, киіз басудың недері. Енді басында тура соны жасасам, енді қазір кішкене өзгертіп, бірақ қазақ элементтері бар қазақша. Жалпы бір жібек жолы деп, шолковый путь деп осыларға атау берген. Өйткен ана жібек жолында бір тармағы осы жақтан өткен біздің жерде. Бұл жерде міне жолдардың бейнесі, өзендер, бір жаңа дронмен көрген сияқты. Сондай бедерлер. Бірақ өзіңізге жаңа айтып отырғандай, бұның көбінде де жоғары жағына жаңа күннің белгісін салуға тырсам, күн, жолдар әртүрлі. Мынау да соның жолдың белгісі, жаңағы жібек жол деген. Бірақ әлі мына кейбір жұмыстар әлі біткен жоқ, металдарын орнатуым керек. Сонымен қоса жаңа геометриялық немесе өзіміздің ұлттық дәстүрлі жаңа киізге, текеметке түскен өрнектерді салдым. Бұның кейбірі әлі толық біте қойған жоқ. Жұмыс өзіңізге жаңа айтқандай істеп жатырмын. Сонымен қоса мынадай бір кішкене формалар мына жерде. Бұнда да байқасаңыздар жаңа күннің белгісін салған. Яғни шикізаттарын сіз сұраған материал сүйек. Ағаш, тері мына жерде міне кішкентай ешкінің терісі тартылған міне шикідері тері. Нәрсе? Бұл өзі бір мынандай бір таразы сияқты, равновесие деген сияқты екі жақтың. Бұл да сол жасап жатқан зат. Бұл енді кәдімгі мынандай картина сияқты. Иә, бұл настенный пано, сондай бір. Ал зергерлік бұйымдардан? Зергерлік бұйымдарымыз мына жерде қазір бар, мен көрсетейін сізге. Мына жақта жаңа сіздің коллекцияларыңызды көрдік. Иә, жақсы, онда сол жаққа қарай бет алсақ. Құдды бір бөлек көрме сияқты мынаның өзі, мына жердіңіз иісінің өзі. Иә, ауылдың иісі шығып тұр жаңа киіз үйдің ішіндегі. Киіздің кішкене ыздап дымданған иісі шығып тұрады, иә. Енді мынау сол жағыңыздағы ер тұрманнан. Мынау ер, енді қазақтың ері, мынау керей ері дейді. Осындай алдыңғы қасы осындай болып келеді. Сол бір 100 жыл болған ер ертеректегі. Енді жалпы сіз бұндай жаңағы байырғы заттарды, ескі заттарды ауыл-ауылды аралап табасыз ба, әлде өздері әкеле ме? Енді мен сол 80 жылдардың аяғы студент кезімде жинай бастадым. Ол кезде енді қазіргідей антикварный магазин, елдер бір сатам дейтін ой жоқ. Алматыда коллекционерлер жиналатын Горький паркында. Сонда бір тиын, значок сатқанның арасында қазақтың бұйымдары болатын. Соны сатып алып жүрдім. Одан мына 90 жылдары бір қиын замандар болды ма. Сол кезде Алматыға көп әкеп сатты. Антикварный магазиндер пайда болды, базарлар, көрмелер болды, сол жерде ала бастадым. Одан кейін 1 наурызда болғанда Алматыда, мен наурызға кейбір осындай заттарымды алып шыққанда, елдер менде де бар еді осындай, үйде жатыр екен деп, бірнеше адам маған өз әкеп бергендер болды үйіндегі осындай заттарын. Жәдігерлердің арасында өзіңізге қатты бір ерекше есіңізде қалғаны бар ма? Бір солай қолым жетті ау деген. Енді мен ойлаймын, бұл заттардың бәрі сондай бір өзінше құндылығы жақсы. Бірақ мен мынау осы таяуда ғана сатып алдым Қытайдың қазақтарынан. Бұл енді кейбіреулер сандық қап дейді, ішінде сандық бар. Кейбір жерде тең деп айтады. Ертеректе осындай киізден беті кестеленген, ішіне жүктерді көшкен кезде салып немесе сақтайтын осындай нелер ғой, чехолдар. Осыны музейлерден көріп өзім армандап жүріп едім, таяуда алдым. Керемет.
бақан дегеніміз киіз үйдің шаңырағын көтереді. Мына мына жерге күлдіруш киіз үй тіккен кезде шаңырақты бірінші көтеріп тұрады, одан кейін оқтар деледі, иә. Бір-екі адам оқтар шаншып неткеннен кейін бұл еркек жақта тұрады. Өзінің үш несі бар. Бұған жаңа ерте заманда қару жарақ ілген дейді. Бертін жаңа ер тұрман сондайлар деп. Енді дәстүрлі үйге кіріп келсеңіз, кіргенде сол жақта, енді төрден қарағанда оң жақта еркек жақ дейміз ғой. Астында ер тұрман тұрады, маған солар біліп қояды. Бұл да бір киелі нәрсе. Мен шешем айтатын, бақанды жерге жығуға болмайды, аттауға болмайды деп. Иә, өйткені шаңырақты, иә, шаңырақты крушение мира, да, вот. Бұл енді жер мен аспанды тіреп тұрған нәрсе ғой, біз бәйтерек дегеніміз сол ғой. Бұл да тура сол жаңағы шаңырақты. Бәйтеректің аналогы дейсіз ғой. Бұған шамамен қанша уақыт? Бұл да бір соғысқа дейін жасалған заттар, 30-40 жылдары шығар. Мына бетінде тері, әшекейлер болған, соны біреулер алып тастаған, не шіріп кеткен, түсіп қалған ба, сондай екен. Иә, естімеген елде көп дейтін боларсыз. Дегенмен өнерде шектеу де шекара да жоқ, оны жүрекпен ұғынып көзбен түсіну керек. Өсейік, өнейік, дамыйық, ең бастысы бір-бірімізді қолдайық деген ұранмен бүгінгі бағдарламаны аяқтаймын. Бұл лайфстайл бағдарламасы. Келесі кездескенше.